Сәлеметсіздерме? Ассаляму алейкум. Құрметті көрермендер, осы видеоға лайк басып, подписация басуды сұраймын. Банк Центр Кредитте біз 2024 жылы, яғни Тоқтай Шолу, қаңтар айында, қысқа нұсқа, бәріне қысқа нұсқа тоқталамыз. Біз мына жерде бұл қосымша Банк Центр Кредиттің QR деген сіз рассрочкаға товар ала аласыздар. Иә. Сонда қызметтер төлеуге болады. Келесі бізде продукты дегенге біз пенсионный карта шығуға болады, балаға карта шығуға, балаға карта шаламыз. Одан кейін біз депозит ашаламыз, депозиттің үш түрі бар, MyExcel, чемпион, рахмет деген, неде өзің процентті ставкілері бар. Моя цель деген ол кәдімгі өзіңізге ақша жинайсыз, мысалы айфон бір демеге телефонға частичный изъятие деген мына жерде пополнять етуге болады. Мынада шешуге болады, пополнять етуге болмайды, мына жақта алуға да болмайды, рахмет де. Мысалы так, келесі бізде кредит наличным алуға болады. 60 мыңнан 7 миллионға дейін заявка подавать етесіздер. Содан карточкаңызге моментально түседі. Келесі бізде драгоценный металлы дейді, ол жерде біз шот ашуға болады, алтын және күмістің. Келесі бізде мына жерде шетелдің шоттарын ашуға болады, Қытайдың юаны, Австралия, Беларусия, IBN шоттар ғой. Сізде осы суммада ақша түседі, дирхам дейді. Келесі бізде история заявкада мен не заявка жібердім, соны көруге, кредитке, текущий шоттарға деген сияқты. Так, келесі бізде кредит специальный счет ашуға болады, кредитный отчетті білуге болады. Мына жерде страхование оформить, страховка оформить деп болады, неше түрлі справкалар бар. Жұмыс орнына келесі счеттің остаткісі, қандай счет, IBN счет, карточкаңыздың туралы справкалар деген сияқты. Так, келесі біз сообщениеде біз сообщениеде неше түрлі телефонымызға сообщение келеді, бұл жерге де кәдімгі солай сообщение келеді. Уведомление дейді. Уведомлениеде бізде пока ештеме жоқ. Так, кредит наличный біз білеміз, 60 мыңнан 7 миллионға дейін беруге болады. Билеты на мероприятие деген көріп отқанда киноға билет алуға болады. Ішінде карточкаңызда списание жүреді, оны тикет онымен келісім шартта спорт алуға, неше түрлі спортта не қарауға болады. Хоккейный Барыс деген сияқты концерттер билет алуға болады. Көріп отырсыздар, неше түрлісін алуға болады. Так, DTM-дей тур, қалаңызға байланысты неше түрлі турлар, автобустың туры, неше түрлі турлар бар. Так, развлечение дейді, жетке те береді. Келесі бізде госуслуги күшті, кәдімгі госуслугидің ішінде сіз неше түрлі банағыдай псих, нарко деген сияқты справкалар алуға болады, сдача налогу, сдача жасауға болады, регистрация жасауға болады прописка бойынша, бронировать етуге болады очередь, ип жеке кәсіпкер тіркеуге болады, пособие оформлять етуге болады, бала туғанға, бала қарағанға деген сияқты. Келесі бізде социальный выплаты, жұмыссыздыққа тіркелгеннен мына жерден ақша алуға болады, автомобиль переоформление жасауға болады, регистрация салогына түсінбедім, автокредит, информация по смс деген, страховка бар жағын білуге болады, медицинский қай жерде тіркелгеніңізді білуге болады, машинаның тарихын білуге болады, история владениеде топливный карта дейді, мына жерде неше түрлі справкалар алуға болады, атағыңызда үй бар жоғын алуға болады, качество безработный дейді, обременение жасауға болады, медицинский справка айттым ғой, осындайлар жасауға болады. Явно противотуберкулезный наркологический деген справка алуға болады, пенсионное отчисление кімнен түсті, қай уақытта түсті, қанша түсті білуге болады, социальное отчисление туралы білуге болады. Осы жерде барлығын госуслугидан бір жақсы бәрін білуге болады. Алдағы уақыттарда қосылып тұрады, мысалы мынау жақында қосылды, мынау жақында қосылды деген сияқты. Так, бізде келесі джуниор банк дейді, балаға карта ашуға болады, сіз оны көре аласыз. Бала ол бөлек, джуниор деген приложение скачать етеді, оның жарамдылығы 8 жыл,
ешқандай ай сайын ештеңе төлемейді, иә, карта выпуск 0 теңге, иә, телефонмен төлей аласыз, бақылай аласыз, лимит қоя аласыз, уведомление келеді сізге, тез выпуска жетіледі, иә. Так, келесі бізде, но фикс обменник деген уже панағыдай сіз курс доллар арзан қалып, қымбатқа сата аласыз, иә, отложка қоюға болады деген сияқты. Так, мына жерде я жұмыс күні дейді, мысалы 448 доллар алам, сата алам деген сияқты, евро, басқа да фунттарды алуға болады, иә, история көрейін. Иә, мен уже доллар алған болатынмын, иә. Келесі бізде инвестиция дейді, иә, инвестицияда сіз арзанға акциялар алып, иә, компаниялардың акцияларын алып, сіз осы банк центр кредиттің ішінде жұмыс жасай аласыздар, иә. Золото дейді, біз білеміз золото, сіз бана золото шот ашып, иә, 1 грамм алтын алуға болады, иә, страхование жасауға болады. Так, келесі бізде, иә, мына спискілер, иә. Так, карта туралы басайық, картаның үстіне, иә, мына жерге мына кредит соғуға болады. Так, картаның үстіне басқаннан біз информация туралы нетсек, біз біле аламыз, иә. Реквизиті кіріп, IBAN шотты білуге болады, карточканың номерін білуге болады, мына жерде. Оны ешкімге көрсетпеңіз, айтпаңыз. Так, настройка кірсек, шот по умолчанию, шотты, иә, телефон номеріңізге жібереді, банк центр кредит, басқа біреу сізге номеріңізге осы жерге ақша түсетін қылып қоюға болады. Уведомление қосып қоя аласыз, сообщение, почта, иә, выписка, иә, ай сайын почтаңызға келетіндей лимит қоюға болады, пин-кодты ауыстыра аласыз. Карта картаның атына отырып тұруға болады, динамический CV-ні, карточканың артыңғы цифрасын постоянно ауыстырып тұратын қылдырып қоюға болады, иә. Ана телефонмен төлейтін қылсаңыз, мына добавить деп телефонмен төлейтін қылдырып уақытша блокқа салуға болады, уақытша, иә, дәл осылай разблокировать ете аласыздар. Келесі, я карточка мына жерінде бассаңыз, дизайнды өзгерту болады карточканың. Мына карточканың неше түрлі дизайндары бар, соны таңдап өзгерте аласыздар. Так, ну, ақша қайда кетті, қай уақытта кетті, кэшбэк қанша, я сағат нешеде деген сияқты, я. Так, мына жерде выписка скачать етуге болады, PDF басып, банағыдай, я, уже выписка скачать етуге болады, я, қанша, қай уақытта, қанша көрттіңіз деген сияқты. Он датан басып, я, деген сияқты, мына жерде не білуге болады. Увеличить кредитный лимит деген, ол енді кешіріңіздер, каспи рет сияқты, иә, 55 күнге дейін береді, 7 миллионға дейін сіз банағыдай ақшаны снимать етуге болады, бірақ бірінші снимать етсеңіз 4% алады, ары қарай 55 күнге дейін 5% пайдалана беруге болады. 55 күнге дейін, иә, әр айдың 25-іне дейін төлеу керек, иә, қанша алдыңыз, жақсы. Так, мына шотыңыз пополнить етуге болады басқа картадан. Біз білеміз уже. Так, переводы керек, иә. Переводы дегенде біз өзіміздің шотымыздың арамызда бірінші картаңыз болса ауыстыруға болады, иә, басқа карталарға ақша жіберуге болады, иә, мына жерде. Так, кез келген Қазақстанның және әлем бойынша IBAN шот арқылы Қазақстан бойынша және по номер телефон деген сіз біреудің картасына ақша жібере аласыз телефон номермен және басқа банктерге де жіберуге болады, соның ішінде бірақ Каспи жоқ, иә. Бірақ көптеген банктер Swift перевод деген бар, Western Union деген бар, иә. Так, регулярный перевод деген сіз бір адам қарыз болсаңыз, бір арнайы датада өзі автомат түрде сол ақшаны аударып отырады, уже автомат түрде сбор деген бірге ақша жинай аласыз достарыңыз. Мысалы, сіз бір саяхатқа шыққыңыз келеді, бір елге бір 5 адам болып, сіз өзіңіз ортаққа мына жерде көріп отыра аласыз, иә. Иә, мына жер история сборов, сазайт деп кете береді, иә. Так, мои переводы дегенде сіздің, иә, избранный салып қойғандар ғой, часто аударатындар. Так, история дегенде уже сіздің кімге аударыңыз, қай жақтан чек скачать етуге болады, иә, қанша аударыңыз, қай уақытта деген сияқты. Мен оны көрсете алмаймын, просто анда менің жеке данныйларым бар деген сияқты. Так, переводы білеміз, иә. Платежи керек. Платежи, регулярный платежи деген өзі арнайы уақытта сізден списание жүріп отырады. Мысалы, сіздің интернетіңіз, тарифіңіз 3000 теңге делік. Сол 3000 теңге арнайы әр айдың бір датасын белгілесеңіз, сіз оны ол автомат түрде списание жүріп өтеді. Новый дегенде мына қаланы ауыстыруға ұмытпаңыздар, иә. Мына жерде уже сіздің қалаңызға арнап төлем шығады, иә. Мына жерде неше түрлі төлемдер бар. История кімге, қанша төледіңіз, қай уақытта, қай қандай көңіл сұлуы деген сияқты, соның бәрін білуге болады, иә. Кэшбэк.
кэшбек деген ой күшті ол. Кэшбек деген қараңыз. Әр ай сайын сізде 500-ден төмен болмау керек кэшбек, иә. Мына 500 спокойно жинауға болады, егер картамен төлесеңіз. Картамен төлеу керек, иә. Картамен төлесеңіз 500-ді келесі айға ол жинала береді. 2000 теңге болса, ол үшін сіз наличкалы болады, иә. Картаңызға аударып жібере аласыздар, иә. Мына жерде партнерлерде ең көп кэшбек кім көп беретінін білуге болады, фильтрмен, иә. Значит, ей куп кэшбэк куп берется, значит, им были выгоды. Ну, не компания, кандай, кызмет аткарат, адресы, деген сияқты, режим работы, контакты, мен были выгоды, болат, поиск, деп, деп, вот, я. Кэшбэк, эр картаның кэшбэк, эр түрлі, мысалы, travel card, iron card, 50-100 мін кэшбэк дейін береді. Ну, карта-карта, бәрімізде 20 мінға дейін береді. Налар енді условиялар өте қиындау, потом шотыңызда бір 1 миллионнан астам ақша болу керек деген сияқты. Әр ай сайын сіз категория таңдайсыз, мысалы, иә, все покупки 1% береді обязательно, продуктын супермаркет алсам 4%, спортивный зат алсам 4% береді, иә. Мына жерден қарауға болады, иә. Қандай не, иә, мысалы, ИП Мехмедовтан мен мысалы 2030 теңгеге товар алдым, 20 теңге кэшбэк беріп тұр, иә, сөйтіп кетеді. Аптекадан осындай 10 теңге деген сияқты. Так, қазір маған 2000 теңгеге әлі 1491 теңге жинау керек, иә. Так, біз еще-ға кірсек, біз логинімізді почта добавить етуге болады, шығып кетуге болады, иә. Банк карт, мына жерде банк на карте десек, біз уже жақын жерде филиалға жерде екен біле аламыз, иә. Устройство деген банкомат қай жерде, сейф, иә, деген сияқты. Одан кейін курс валюта бағамын білуге болады, иә, валюта бағамын. Одан кейін контакты дейді, иә, звондай аламыз круглосуточный. Әлеуметтік желілері, міне осыған сеніңіздер, иә. Қалған әлеуметтік желілер фейктер, сақ болыңыздар, иә. Біреу сіздерге звондап код сұрайды ғой, пароль анау мынау. Біреуге ақша аудару керек сіздің атыңыздан, біреу бірдеме керек, соған сенбеңіздер. Олар уже алаяқтар, иә. WhatsApp-қа жазыңыз, звондаңыз, иә. Бір ешкімге ешкімге ақша аудармаңыз звондаса. Так, мына жерде біз тілді ауыстыра аламыз, иә. Мына жерде заявлениелерің сіздің 2 миллионнан астам ақша заказ беруге болады, иә. Безопасность деген сіз пароль өзгерте аласыз, кодовое слово өзгерте аласыз, қай телефонмен кірген, блокқа салуға болады приложение, отпечаток пальца қосуға болады. Приложение кірген сайын уведомление қосып қоюға болады, иә. Так. Так, приложение оценка беруге болады. Болды, иә, еш қиындығы жоқ, былай қарасаң. Жалпы көп информациялар әзірше сайтта тұр, иә. Бағана ипотека, автомобильге не деген сияқты, оның бәрі неде, сайтта. Так, біліп жүрегімге жазылып, осы видеоға лайк басуды сұраймын. Қысқа нұсқа 2024-те, яғни жаңа функциялар қосылуы мүмкін алдағы уақыттарда, иә. Сондықтан қаперіңізге салып кетейін, біліп жүрегімге жазылып, осы видеоға лайк басуды сұраймын.